Кеше біздің уақытымыз болған жоқ қармақ жасауға. Көл жағасында бірінші қармағымызды жасап алайық деп. Сүрлім тобы жанталасып, жауын жауып кетпес екен деген тілекпен жүгіріп жүріп, орналастық осы жерге. Көл жағасы тып-тыныш. Күн бұлтты. Жауын жауып кетпесе екен деп тілеп тұрмыз. Үш қармағымызды құрып қойдық. Әуелі бір балықшының қалтқысы сынып кеткен сияқты. Мына жерде қалтып жүр. Ар жаққа қалтқымен тағы да сазанға бір қармағымызды құрып қойдық. Арғы жағаға үш қармақ қойдық. Күтеміз енді олжамызды. Бір жақсысы байланыс бар. Көп жерде білесіздер, далада жүргенде байланыс жоқ. Әлеуметтік желі, телефоннан жырақ жүрес, барлық мәселені ұмытас. Табиғат адам демалтат. Қармағымызды балық қапқанша, өсіп арасында шай ішіп аламыз. Табиғатқа шығып ішкен шайдың дәмі де бөлек қой. Үйден өзіміздің керек жарағымызды, азық-түлігімізді алып келеміз. Қонатын жағдай болады. Мынандай ет асып аламыз. Жолға шыдамды бұзылып кетеді деп қорықпаймыз. Айтпақшы, сіздер кешкі астарыңызды ішіп, көгілдір экран алдында жайғасып отырсаңыздар, сіздерге де астарыңыз дәмді болсын. Қармақтар қозғала бастады. Маңайымызға балықшылар да келіп жайғасып жатыр. Оларға да бұйырсын дейміз. Қазір ұстап жатса көрсетіп жібереміз. Сүрлім тобымызбен бәріміз жабылып жүріп бір сазан шығардық. Алғашқы олжамыз. Міне. Мынандай көлемде. Бұл да болса олжа ағайын. Бұл көлдің ақ сазаны қоржынымызда. Қармақ қауып атқан уақытта жемді де әзірлеп үлгеру керек. Арнайы балық аулау дүкендерінде сатылатын жемнен сатып алып келгенбіз. Аздап су қосып жіберіп, жемді жіберейік.
осылай балықтың жемі дайындалады. Көлдің басындағы іс-қимыл мұндай процестердің бәрі қызық. Бір балық түскенше, бір балық түскеннен кейін қан қызады. Жүгіресіз, алсасыз. Тыныштырған қармақтардың бәрін қайта жемдейсіз. Сол орынға лақтырасыз. Мұның бәрі адамға ерекше бір әсер сыйлайды. Суымыз аз болып қалған сияқты. Енді бұл жемнің ішіне қазір арнайы әзірленген жүгеріміз бар. Соны да қосып жібереміз, себебі бүгінгі сазандар жүгеріге тартып жатыр. Жүгеріге түсіп жатыр. Кішкене ғана мынандай жүгерін араластырып ішіне қосып жібереміз. Жеміміз дайын. Қармағымызға тағы бір балық ілінген сияқты. Міне, талай тулайды. Тұқо. Айнадай тұқо. Екі қармағымыз істеді. Міне, көлемі кішкентай болса да. Мынау балық шығауын жақсы біледі. Қарапайым көрермен үшін түсіндіре кетейік. Бұл ауызекі тілде зеркальный карп деп айтылады. Бұны қазақшалап біз айнадай тұқы деп айтамыз ба? Байқап тұрсыздар. Сыртқы қабығы теңгесі деп жатады бір жерде. Сазан балығынан ерекше болады, бөлек болады. Үлкен-үлкен көріп тұрсыздар, иә? Қадірлі балық сүйер қауым, біз сіздерге ортаға бір сауал тастайық. Мәселен, біз көбіміз бұны зеркальный карп деп айтамыз. Ал сіз қазақшалап өз нұсқаңызда бұл балықтың атауын қазақша қалай атар едіңіз? Егер өз нұсқаңызды ұсынғыңыз келсе, төмендегі Жетісу телеарнасы YouTube каналына астына өздеріңіздің пікірлеріңізді, нұсқаларыңызды жазыңыздар. Келесі бір түсірілімде біз дәл осы балықты ұстауға шыққан уақытта, я болмаса қармағымызды қауып жатқан кезде, сіздің нұсқаңыз көңілімізден шығып жатса, дәл солай атайық. Балықшылардың аузында солай аталатындай мүмкіндік жасайық, қазақша атайық. Зеркальный карп деген осы. Мұны көріп тұрсыздар. Бұл да бүгінгі олжамыздың қатарына қосылады. Көлемі кішкентай болса да, бұл да бүгінгі олжамыз. Мына жердегі торымызға жаңағы алғашқы ұстаған сазанымыздың жанына мұны да қосып қояйық. Бұл енді былайша айтқанда балықшылардың қорасы. Осы қораға ұстаған олжамызды тоғытып қойып, суда балықтан қайтқанша тірі жатады. Тамаша, бүгін ауа райы да керемет болып тұр. Күн көзі әзірше көрінген жоқ, бұлттанып тұр. Түнеріп тұрған жоқ, жауатындай күн райы болып тұрған жоқ. Бірақ сонда да сақтық шараларын жасап, ар жаққа шатырымызды тігіп қойдық. Түнімен осы жерде балық аулаймыз. Бірге болыңыздар. Осы көлге жауапты азаматтар, осы көлдің иелері келіп, мына көл жайында сіздерге толық ақпарат береді деп, міне Қуат мырза біздің шақыртуымызбен осы жерге келді. Қуат мырза, енді бүгінгі күніміз сәтті өтсін. Сонау Жетісу жерінен, Талдықорған қаласынан сіздің көліңізді естіп, мынау әлеуметтік желі деген жақсы болды ғой. Сол әлеуметтік желі арқылы сіздердің көлдеріңізден хабардар болып осы жерге келдік. Бірінші бізді тамашалап отырған көрермендерімізге және балықшы қауымға, балық сүйер ағайынға, бұл көлде қандай балықтар бар? Көлдің тереңдігі қанша? Осы жөнінде айта кетсеңіз. Бұл көлде балықтардың түрлері
Толстолоп бар, сазан бар, дөн маңдай, толстоломыз, иә. Карась бар, окунь бар, Алакөлский окунь дейді, анда кішкентай краснопер окунь. Алакөлдің алабуғасы. Иә, алабуғасы, және де амур бар, африканский сом дейді. Иә, африкалық жайын. Иә, африкалық жайынды жібереміз. Оның қарапайым мынау өзен көлдерде жүретін, жаңа леде мәселен, иә, Қараталда, Балқашта жүретін жайындардан ерекшелігі неде? Жаңа африкалық жайын. Ерекшелігі қыста өмір сүрмейді. Қыстауымыз бір немесе, иә, жылы суда ғана жүреді. Ал сіздер оны көлде қалай сақтайсыздар? Қалай ұстайсыздар? Оны біз сақтамаймыз. Оны біз ол соны өсіретін жерлерден сатып әкелеміз, тірідей. Бұл тек жаз айларында ғана. Жаз айларында ғана. Күнұстықта. Күнұстықта ғана. Және де бұнда қыста форель жібереміз. Бұл көлге қанша уақытта арасына уақыт салып балық жіберіп тұрасыздар? Әрқалай. Жазда сазан, карп, амур деген балықтарды жазда жібереміз. Айына кейде 3 рет, кейде 2 рет жібереміз. Шамамен қандай көлемде жібересіздер? Қанша тонна ма, центнер ме? Жоқ, бір жібергенде 200-ден жоғары. 200-ден 500-600 килограмға дейін жібереміз бір жібергенде. Ең кем дегенде 200 килограмм. Шабақтар ма, жоқ, кәдімгі үлкен балықтар ма? Бір килодан жоғары. Бір килодан жоғары кетеді. Енді ақырғы кездері балық азайып, көп жерлерде өсіріп атқан балықтар аз болып атыр қазір әкелетін. Былтырлары 4 келі, 5 келілік сазандар жіберіп атсақ, биыл уже 500 грамм, 700 граммнан 2,5 килограмм, 3 килограммға дейін жіберіп атырмыз. Ал жаңағы толстолопты, мысалға үшін, оны көктемде күзде ғана жібереміз. Өйткені жазда оны жіберу мүмкіншілік жоқ. Ол толстолоп деген балық өте нәзік балық болады. Оны әкеле алмаймыз, мүмкін жоқ оны. Сондықтан оны күзде көктемде, оны жіберген кезде бір жібергенде тонналап жібереміз. Былтыр көктемде күзде жібердік, бір тонна 400 килограмм жібердік. Сол балық биыл жаз бойы осында жүріп атыр, өсіп атыр. Биыл күзде сондай көлемін жібереміз, одан да көп жібереміз ба деп ойластырып отырмыз қазір. Біз енді бұл жерде өсіріп жеткізіп атқан жоқ, біз бұл жерде тек қана демалыс орын. Біз балықты әкелеміз, саламыз, кісілер демалуға келеді, балық аулайды. Адам басына қанша ақысы? Бұл жерде қармаққа қарайсыздар ма? Кейбір жасанды көлдерде қармаққа алады. Я болмаса жаңа адам басына алады. Сіздер қалай? Жоқ, бұл жерде қармаққа қарамаймыз. Қармаққа қараймыз, 4 қармақ бір балықшыға. 4 қармаққа дейін болады, одан артық емес. Күндізгі балық аулау таңғы 6-дан кешкі 9-ға дейін 6000 теңге балықшыға. Тәулігі 8000 теңге балықшыға, 4 қармаққа. Одан артық қармақ қоям десе, әрбір қармаққа 1000 теңгеден болады. Басқа көлдерде ерекшелігі балықты өлшемейміз. Қанша балық ұстайды, сонша балықта өз еркі алып кетеді. Және де мына көлде міне байқап тұрған шығарсыздар, енді бастап жатырмыз. Демалыс орындары мына беседка дейді. Қазір әзірлеп жатсыздар ғой. Қазір әзірлеп жатырмыз. Шатыр құрып жатырмыз. 18-і түседі осындайдың. Мынау кішігірім ішінде жататын орны мен кішігірім жатып демалып орындық бәрі болады. Әрбір беседканың жанында умывальнигі мен қазан ошағы мен мангалы мен болады. Ал енді мына күнде көл басында жүресіздер. Балықшылардың арасында ең жаңағы үлкен балық ұстаған балықшылар есіңізде ме? Қанша келі ұстады? Қандай балық? 19-да 7 толстолоп. 19-да 7 келі? Е, 19-да 7 келі. Дөнмаңдай? Е, дөнмаңдай. 19-да 7 келі. Менің өз көзіммен көргенім 19-да 7. Қармаққа шығарды? Қармаққа шығарды. Қармаққа шығарды, жағаға дейін әкелді. Немесіне сыймай қалды. Пацак дейміз, орысшасы. Торна, иә? Е, торна, балық шығаратын торна шығарып, сыймай қалып. Ол кісі суға түсіп тұрып, қолмен шығарып алып шықты бері қартай. Қадірлі көрермен, міне мұндай жағдайдың барлығы Алматы қаласының іргесінде, Алматы Талдықорған, Алматы Өскемен бағытындағы негізгі күре жолдың дәл мына Қорғас Шелек бағытына қарай кететін айналма үлкен күре жолдың дәл бұрышында Укубы деп аталатын үлкен осындай жасанды көл бар. Ал осы жасанды көлге келемін десеңіздер, сіздерді әрқашан Қуат мырза қарсы алады. Бұл көлде жаңа өздеріңіз естідіңіздер, 19-да 7 келі дөңмаңдай балығын ұстаған азаматтар бар екен. Ендеше ондайда әуесқой, я болмаса кәсіби балықшылар мұндайды естігенде үйде жата алмайды. Ал үйде жата алмасаңыз, таза ауаға келіп демалып, мен балық ұстаймын дегендер болса,
Karmaktarınızda tezirek jinağınızdır. Ona göldüğün basına gelip balık ustağınızdır. Al bizden sürülüm topumuzda osunda gelip dönmanday balığın ustağınızdır. Sazan ustağınızdır. Kanday balık karmaktarınızda kabat. Biz sizlerge barlık mümkündük jasayımız degen. Kuat Mırza, özlerinizge alğısımız şeksiz. Sizlerinizge bereke versin. Biz endi karmak jaka barayık. Balık ustayık. Ya. Сияқты. Бар, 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 бар. О. Шыншы олжамыз. А, кішкентай сияқты. Аха. О. Сазан. Жүгерін қалыпты. Дәл жаңағындай көлемде. Міне, сазан. Кішкентай сияқты. Қорымыз керек жоқ. Жүгеріге түскен сияқты. А! Бұл кішкене ірілеу екен. Міне. Ақ сазан. Әдемі. Ар жағына жұтып апты. Қазір істеуімізді алайық та. Шығарып алайық бұл. Керемет ләззатты шағы осы ғой. Біздің айтатынымыздай бағанағы демалыстың бәрі жақсы. Ал ең жақсы демалыс ол балық шығару деп. Міне. Қандай әдемі. Шамамен бір келге жуық. Ақырын-ақырын күн батқан сайын балықтарымыз іріленіп келе жатыр. Торға тоғытып жібереміз. Келесі олжамызды күтеміз. Асау екен. Бесінші сазан. Мына торымыз толған сайын көңіліміз де толып бара жатыр. Бұйырса, қызықтың бәрі алда. Жауын басталып келе жатыр. Қам жасау керек. Аяқ киімді бірден ауыстырайық. Қазір жердің бәрі езіліп кеткенде жүгіру қиынға соғады. Ақ жауынға айналмаса жарар еді. Қайта әйтеуір аспан түнеріп тұрғаннан кейін шатырымызды құрып үлгердік. Бұйырса осында түнейміз. Жарығымызды қосамыз. Көрпе жастығымызды жаямыз. Осы жерден қармақтың бәрін бақылап отырамыз. Күннің райына да өкпілейтін ешқандай хақымыз жоқ, себебі
таңнан бері бізді күткендей, балықтарыңды ұстап алыңдар дегендей мүмкіндіктің бәрін жасады. Енді жалса да рұқсат. Себебі біздің қоржынымызда әзірше сазанымыздың саны 5-тен асты. Кешқұрым түнге қарай күн салқындайды. Қалың кимесек болмайды, себебі күздің уақыты білесіздер, түн салқын, таңғы уақытқа шық түседі. Ауырып қалмауымыз керек. Сол себепті міне осылай әзірленіп барған аламыз. Жан жақта қалып қойған заттарды да осылай жинастырып жүрген абзал. Мейлінше қармақ тұрған. Жерге қарай. Мына жақтың бәрінде жасыл шам әр жерден жанып тұр. Қарасаңыздар өте әдемі көрінеді. Көріне ме екен? Айларының соңғы уақыттары тым салқын болып жүр. Бүгін тіпті қар жауатындай ауа райы болып тұр. Түнгі сағат 2-ге дейін қармақ салып жағада жүрдік. Өлі тыныштық болды. Енді міне таң атқанда жауын жауып ауа райы дәр осылай құбылып тұр. Енді бұйырған олжамызды қаламызда біз жолға шығамыз, елге қайтамыз. Келесі эфирде кездескенше ағайын, аман сау болыңыздар.